Мәжіліс және мәслихаттар депутаттарының кезектен тыс сайлауына орай ұйымдастырылған 16 сағаттық телемарафон әлі өтіп жатыр. Экзитпол нәтижесін біздің эфирден қазір біле аласыздар. Телемарафонға қосылайық. Қайырлы түн. 2023 жылғы 19 наурыздағы сайлауда Еуразиялық интеграция институты Қазақстанның 17 облысында, Астана, Алматы, Шымкент қалаларында экзитпул сайлау учаскелерінен шыға берісте азаматтарға сауалнама жүргізді. Сауалнамаға 200 сайлау учаскесін сауалнама қамтыды. Оның ішінде 124-ті қалаларда, 76-сы ауылдарда орналасты. Сауалнамаға барлығы 30 мың сайлаушы қатысты. Оларға арнайы даярланған интервьюерлер фейс-ту-фейс әдісімен сұхбат жүргізді. Зерттеу нәтижелерінің қателігі 1%-дан аспайды. Күні бойы 5 өлшем жүргізілді. Аралық қорытындылар сағат 11-де, 2-де, 4-де, 7-де және 9-да жасалынды. Сайлауға қатысқандар саны сайлаушылардың 53,125%-ын құрады. Экзитпулдың нәтижелері келесідей. 53,146% респондент Аманат партиясына дауыс берді. 10,52% респондент Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясына дауыс берді. 8,19% респондент Республика партиясына дауыс берді. Қазақстанның халық партиясына 6,125% респондент дауыс берді. Қазақстанның Байтақ Жасылдар партиясына 3,122% респондент дауыс берді. Ақ жол Қазақстанның демократиялық партиясына 7,187% респондент дауыс берді. 5,131% респондент өз дауыстарын жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясына дауыс берді. Және қалған 4,47% респондент барлығына қарсы дауыс берді. Назарларыңызға рахмет. Енді орысша. На выборах 19 марта 2023 года Институт евразийской интеграции провел опрос граждан на выходе из избирательных участков Exit Pool в 17 областях Казахстана, городах Астана, Алматы, Шымкент. Опрос охватил 200 избирательных участков. Из них 124 в городах, 76 в селах. Всего в опросе участвовали 30 тысяч избирателей, которые опрашивались специально подготовленными интервьюерами методом face-to-face. Погрешность результатов исследования не превышает 1%. В течение дня было проведено 5 замеров. Промежуточные итоги подводились в 11, в 14, в 16, в 19 и в 21 часов. Явка составила 53,25%. Результаты экзитпола следующие. 53,46% респондентов ответили, что проголосовали за партию «Аманат». 10,52% респондентов за Народно-демократическую патриотическую партию «АОЛ». За партию «Республика» проголосовали 8,9%. За Народную партию Казахстана проголосовали 6,25%. За Казахстанскую партию «Зеленых» «Байтак» проголосовало 3,22% респондентов. 7,87% респондентов проголосовали за Демократическую партию Казахстана «Ак-Жол». 5,31% респондентов проголосовали за Общенациональную социал-демократическую партию. И оставшиеся 4,47% респондентов ответили, что они проголосовали против всех. Спасибо за внимание.